Өткен демалыс күндері футболдан Қазақстан чемпионатының кезекті ойындары өтті. Өңір намысын қорғайтын Қызылжар футбол клубы 7-ші тур аясында өз алаңында Ақтаулық Каспий клубын қабылдады. Ойын 1-1 есебімен аяқталды. Матч бастала салысымен алаң иелері ойын тізгінін қолға алды. Соның арқасында 3-ші минутта Томас Макатсария екі қорғаушының ортасынан суырылып шығып гол соқты. Бірақ-араға көп уақыт салмай, Қызылжар қақпасына айып добы белгіленді. Оны Ақтаулық ұжымның қорғаушысы Алексей Залески сәтті орындады. Ал екінші тайм барысында қос ұжымның да көзге түсетін керемет мүмкіндіктері болды. Бірақ қорытынды есеп 1-1 есебімен аяқталды. Первое, что хотелось бы сказать. Біріншіден жігіттерге алғысымды білдіргім келеді. Қазір біздің кестеміз өте тығыз. Сол себепті кейбір ойыншыларға демалуға мүмкіндік бердік. Жалпы бірінші таймда кішігірім түсініспеушілік болады деп ойлаймын. Мен командама орталық алаңды жабуды сұрадым. Бірақ қарсыластардың ең қауіпті екі шабуылы орталық алаңнан келді. Ал екінші таймға тоқталатын болсақ, біздің ойыншыларға есепте алға шығатын қаншама мүмкіндіктер болды. Бірақ біз оларды пайдалана алмадық. Осы ойынның қорытындысы бойынша Қызылжар футбол клубының қоржынында 19 ұпай бар. Олар турнирлік кестеде көш бастап тұр. Екінші орынға 15 ұпаймен елордалық Астана жайғасқан. Али Алиев бастаған футболшылар келесі ойынын Қазақстан кубының 1-8 финалы аясында сәуірдің 29-ы күні Сырдалыңда Жетісу клубына қарсы өткізеді. Ұлан Ыдырыс, жаңалықтар қызметі.